Кеш шарақ, тегіл эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Риат Шуни. Және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Жаңа маусымда жаңа жеңістерге жету. Облыс әкімі Ерік Султанов Қызылжар СК футбол клубының ойыншыларымен кездесіп, жарыста жетістік тіледі. Бүгіндері Петропавлда су құбырларының 72, кәріздік жүйелердің 60-тан астам пайызы тозған. Қызылжар су кәсіпорны мәселені қалай шешуде? Ол туралы қоғамдық тыңдауда белгілі болды. Қылғалам шеверлердің соғысты бейнелеген туындылары. Петропавлда ұлы жеңістің 71 жылдығына арналған сурет көрмесі ашылды. Биыл Қызылжар СК футбол командасы Қазақстан премьер-лигасына өтуі керек. Бүгін облыс әкімі Ерік Султанов футбол клубының мүшелеріне осындай міндет жүктеді. Былтыр Қызылжар СК футбол командасының ойыншылары өздерін жақсы қырынан танытып, бірінші лиганың турнирлік кестесінде бірден 5 сатыға жоғарылап, 4-ші орынға тұрақтады. Аяқ топ шеберлері биылда алған бетінен танбай жанкүйерлердің сенімін ақтауға тиісті. Және бірінші лигада үздік атанып, Қазақстан премьер лигасына өтуі керек. Облыс әкімі Ерік Султанов футбол клубының мүшелеріне осындай міндет жүктеп отыр. Қазақстан премьер лигасына өту үшін сіздерде барлық жағдай бар. Биыл команда құрамы 73%-ға жаңартылып, командаға жақсы ойыншылар алынды. Осы спорт түріне қомақты қаражат қарастырылған. Биыл материалдық-техникалық база әлде болса нығайтылады. Қарасайдағы футбол алаңын күрделі жөндеуден өткізбекшіміз. Трибуналарды да қалыпқа келтіреміз. Команда құрамында біраз өзгерістер бар. Өткен маусымнан 6 ойыншы орнында қалыпты. Қалған 17-сі жаңа ойыншы. Басым көпшілігі қазақстандық болса, қалған үш легионер Босния және Герцеговина, Тунис, Ресей елдерінің тумасы. Олар әйгілі шабуылшы Башко Ступич, қорғаушы Сергей Струков және қорғаушы Валид Хишри. Я уже играл 12 лет профессионально в Тунисе. Футболмен кәсіби түрде 12 жыл айналысамын. Бірнеше жыл өз елімде, Тунисте ойнадым. Одан кейін Ресейдің Сатурн құрамасының сапында 1,5 жыл болдым. Қазақстанға келгеніме қуаныштымын. Мен жергілікті команданың премьер лигаға өтуі үшін өз үлесімді қосамын. Айта кету қажет, Қызылжар СК футбол командасының әкімшілігі мен бапкерлері ауысқан жоқ. Григорий Лория клубтың президенті, Владимир Фомичев команданың бас бапкері және Роман Нестеренко құраманың капитаны лауазымын сақтап қалды. Жиын соңында кәсіпқой футболшылар аймақ басшысына команданың таңбасы бар мойын орағыш, 7-ші нөмірлі жейде мен допты сыйға тартты. Жанкүйерлерге құлақ қағыз. Сәуірдің 16-сы Қызылжар СК командасы өз алаңында ақтаулы Каспийді қабылдайды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Енді өңірдегі су тасқынына қарсы жүргізіліп жатқан шаралар жөнінде. Қазіргі күні жағдай біршама тұрақталып, су деңгейі төмендесе де, облыста әлі күнге дейін 31 үй тасқын астында қалып отыр. Соңғы тәулікте Сергеев су қоймасының ернеуінен асқан ағын бәсеңсіп, биіктігі 131 сантиметрді құраған. Ал Петропавл су қоймасында керісінше су деңгейі 16 сантиметрге көтеріліп, 19 саяжай учаскесін су басқан. Заречный кентінің маңында республикалық маңыздағы Челябі-Новосібір тасжолының 20 метрінде су шайды. Қазір бұнда автоколік қозғалысына тыйым салынған. Тиісті жол белгілер қойылып, тәулік бойы кезекшілік атқарылуда. Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2015 жылы атқарған жұмыстарын қорытындылап, қоғамдық тыңдау өткізді. Бүгіндері мұндағы су құбырларының 72%-ның тозығы жеткен. Былтыр олардың 10 шақырымға жуығы жөнделіпті. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Қызылжар су кәсіпорнының қарамағындағы су құбырларының ұзындығы 326,43 шақырымды құрайды. Тағы серіктестік балансында 240 шақырымнан астам кәріздік желі бар. Былтыр солардың бірқатарында жөндеу жұмыстары жасалған. Согласно инвестпрограммы, инвестициялық бағдарлама аясында 117 миллион теңгеге екінші көтерілім сорғы станциясын қалыпқа келтіру шаруалары басталды. Ол жұмыстар биыл да жалғасатын болады. Тағы 97 миллион теңгеге энергия үнемдейтін сорғы агрегаттары, 20 миллион теңгеге жаңа техника алынды. Коллекторларды жаңғырту бойынша жобалық сметалық құжаттарды дайындауға да қаржы жұмсалды. Бүгіндері су құбырларының 72%, кәріздік жүйелерінің 60-тан астам пайызы тозған. Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін жылына мұндағылар 15-25% желілерді алмастыруға жет. Қазір мұндағылар ондай қарқынмен жөндеу жұмыстарын жүргізе қоймаса да, алдағы уақытта соған жетеміз деп отыр. Былтырдың өзінде кәсіпорын жөндеу жұмыстарына 400 миллион теңгеден астам өз қаржысын бөлген. Нәтижесінде 9,4 шақырым құбырлар және 4,5 шақырым кәріздік жүйелер жөнделіпті. Общие потери по воде. Осы жұмыстардың арқасында біз нормативтік шығындарды 0,5%-ға төмендеттік. Бұл 2014 жылмен салыстырғанда 18%-ді құрап отыр. Сөз алған пәтер иелері кооперативінің төрағалары көбі монополист компанияның жұмысына көңілдері толатындығын жеткізді. Әсіресе олардың апаттық шақырылуларға дереу жетіп, желі ақауларын жылдам жөндейтіндеріне разы.
Оперативнее стали реагировать на проблемы. Қазір олар шақыртуларға жылдам келетін болды. Жұмыстарды да сапалы атқарады. Кәсіпорының тәулік бойы жұмыс істейтін диспетчерлік қызметі бар. Өте ыңғайлы болды. Қазіргі таңда тұтынушылардың кәсіпорын алдында қарызы 21 миллион теңгеден астам соманы құрайды. Көрсетілген қызмет үшін ақы төлеуден бас тартатын петропавлдықтардың көбінің ісін сот қарастыруда. Айта кету керек, бүгіндері қолданылып жүрген тариф ағымдағы жылдың 1 желтоқсанына дейін жұмыс істейтін болады. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бізде қазір шағын жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Панацея отбасылық медициналық орталықан. Біздің медициналық орталық тек қана кеңес беріп қоймайды. Емдейді. Ауырмаудың жолын үйретеді. Денсаулықты шыңдайды. Қауіпсіздік, жайлылық. Бұның барлығы қамтылған. Мұнда әр емделушінің денсаулығына ерекше көңіл бөлінеді. Қызметтер. Отбасылық дәрігер, педиатр, терапевт, кардиолог, травматолог, ортопед, маммолог, гинеколог, ультрадыбыстық және лабораториялық диагностика. Біздің мекенжайымыз Жұмабаев көшесі 190 үй, 7-ші қабат. Телефон нөмірі 501-505. Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавл қаласының құрметті азаматы. Осыдан тура 50 жыл бұрын осындай төсбелгіні еңбегі сіңген шаһар тұрғындарына беру туралы қаулы қабылданды. Содан бері құрметті атақты 20-дан астам теріскейлі иеленді. Мерейтойға орай солтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік мұрағатты оқушыларға арнап көрме ұйымдастырды. Петропавл қаласының құрметті азаматы төсбелгісін иеленгендердің бірі Бауыржан Құлжанов. 1953 жылы Аққайың ауданда дүниеге келген ол ат жалын тартып мінгелі спортпен айналысқан. Солтүстік Қазақстан облысынан шыққан қазақша күрестен тұңғыш спорт шебері Бауыржан Құлжановқа Петропавл қаласының құрметті азаматы атағы 4 жыл бұрын берілген екен. Үкімдет, оны ақтау керек. Борышым, соны ойлаймын. Қазақша күрестен осы облысымызда жаңғыз барып жүріп 74 жылы Қажымқанның жүлдесін ұтып алғанда Темірланық. Сол оңтүстік Қазақстанның жерінде жаңыз барып, сол үшін деп ойлаймын бұл нәрсе. Қазақша күрестен еліміздің бірнеше дүркін чемпионы Бауыржан Құлжановпен жүздесу мектеп оқушыларына ұнады. История его биографии очень хороша, и мне она очень понравилась. Бауыржан Құлжанов бала кезінен спортпен айналысыпты. Қандай қиын кезеңдерді басынан өткерген, ол кісінің әңгімелері көңілімнен шықты. Он занимался. Спорт ардагері Бауыржан ағаның бұл қалаға еңбегі сіңді. Көптеген спорттық шараларды ұйымдастырған екен. Ол кісі осы атаққа лайық тұлға. Петропавл қаласының құрметті азамат атағын беру туралы қаулы 1966 жылдың 4 қарашасында қабылданған болатын. Содан бері міне 50 жыл өткен. Қаланың үлкенің дамуына үлкен үлес қосқан азаматтарға берілген екен. Соның ең бірінші болып біздің жерлесіміз, атақты жазушы Сәбит Мұқановқа берілген нөмір бірінші. Одан кейін бұл атақты 70 жылдығы тойына арналған уақытында 1972 жылы Ғабит Мүсірепов социалистік еңбегері осы атақты алған екен. Жалпы бүгінгі күнге дейін Петропавл қаласының құрметті азамат атағы 20-дан астам жерлесімізге табысталған екен. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Қазақ тілі, математика, биология. Биыл қалалық білім бөлімі 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып оқушылар арасында тұңғыш рет пәндік олимпиада ұйымдастырды. Оған 1000-нан астам бала қатысты. Педагогтардың айтуынша, пәндік олимпиада оқушылардың оқу дағдысын қалыптастыруға септеседі. Осыған дейін пәндік олимпиадаларға тек 8 бен 10 сынып оқушыларына қатыстырылып келген. Енді биылдан бастап бұл байқауда 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып оқушыларда білімін сынап көруге мүмкіндік алды. Нұрлы болашақ зияткерлік ұлт акциясы аясында ұйымдастырылған білім сайысы бұл жолы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналды. Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназияға қазақ және орыс мектептерінен жиылған 120 оқушы қазақ тілі мен әдебиетінен сынақ тапсырады. Олимпиада екі кезеңнен тұрады. Мысалы, орыс мектептері оқушылары мәтінді құрастырады және аударма жұмысын жасап, сонымен бірге грамматикалық тапсырмалар орындайтын болса, қазақ мектептерінің оқушылары бұнда теориялық білімдерін көрсетеді. Бұл сайыста оқушылар қазақ тілінің ережелерін жақсы білетіндігін көрсетіп қана қоймай, сонымен қатар ақын жазушылардың шығармаларынан үзінді келтіріп, немесе туындының авторын табуы керек болды. Пәндік олимпиадада бағын сынаған Айдана мен Рахат дайындығымыз нашар емес дейді. Кішкене қобалжу бар, әрине.
Бірақ бүгін жақсы жазатын деген ойдамын. 5-6 сынып, сынта өткен бағдараламамызды қайтадан қайталадық, ережелерді жаттадық, әртүрлі эссе, диктанттар жаздық, жақсы дайындалдық. Бүкіл ережелерді қайта есімізге түсірді. Өткен тақырып 5-6 сыныптардың кітаптарын алып оқыдық. Осы сында орыс мектептерінен келген оқушылар аудионұсқадағы сөйлемді қазақшаға аудару кезінде көп қиналды. Маған ұнайдысы Ақтөбе пойызы. Өйткені олар Таразға таңертең жетеді. Нөмірі 17-ші ұлттық өркенді орта мектеп кешенінің оқушысы Дара Көппелдің қазақшасы жазғы лагерьде болғанда жақсара түскен екен. Я из тех заданий боюсь аудирования, потому что тексты понимаю не совсем хорошо, как хотелось бы. Наверное, более просто дадутся различные разборы, потому что в школе их повторяли. Осы күні қаланың басқа да мектептерінде ағылшын тілі, математика, биология сынды 10 шақты пәннен оқушылар дәл осыған ұқсас тапсырмаларды орындады. Сайыс қорытындысы бойынша сыннан сүрінбей өткендер олимпиадалық резервке алынады. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Мектеп жасына дейінгі балалармен педагогикалық жұмысты ұйымдастыру. Осындай атаумен Петропавлдағы Baby Town балаларды дамыту орталығы арнайы семинар өткізді. Шараға жекеменшік балабақшалар мен орталықтарының педагог мамандары қатысты. Тәжірибе алмасу мақсатында өткен жиын жайлы әріптесім тарқатсын. Семинар Baby Town балаларды дамыту орталығының психолог-педагогы Райхан Ильясованың тренингінен басталды. Маман қаладағы жекеменшік балалар орталықтарынан келген өзге әріптестерін шақырып, бақыт еліне саяхат атты сабағын өткізуде. Жиылғандар бір-біріне жіпті өткізу арқылы жылы лебіздерін білдірді. Сөйтіп бақыт өрмегін тоқып шықты. Бұл жаттығу көңіл күйді көтеруге әсерін тигізеді екен. Сондай-ақ бұдан өзге де логопед, дефектолог мамандар, қолданбалы өнер педагогы, ағылшын мұғалімдер де өз салалары бойынша арнайы тренингтер ұйымдастырған. Жиылған қонақтар қалада алғаш өткізіліп отырған семинардан көрген білгендерін өз тәжірибемізге пайдаланамыз деп отыр. Маған әсіресе тіл мамандарының өз тәжірибелерімен, балаларменен қарым-қатынасты, қалай жаңа сабақты үйреткендері өте ұнады. Сол әдістерді өзімнің сабақтарымда да енді тиімді қолданамын деп ойлаймын. Орталықта жас ханшайымның жексенбілік академиясы жобасының ашылғанына 6 айға жуықтаған. Бұл үйірмеде 8 жастан асқан кішкентай бикештер әртістік өнер, йога, фитнес, сәнді киіну мен дәмді тағам даярлауды меңгереді. Жиылғандар қыздар әзірлеген тағамнан дәм татпақ. Қыздар көрермендерге кішігірім театрландырылған қойылымдарын да ұсынды. Сердцем распахнуто, в радости, в горе. Я прихожу на свидание с тобой. Жас бикеш Алина Шенникованың жасы 13-те. Ол орталыққа келгелі үйренгенім мен түйгенім көп дейді. Мне очень нравится. Жас ханшайым үйірмесінен үйренгенім өте көп. Өзім бишімін. Бұрын сахнаға шыққанда үрейленіп қорқатынмын. Қазір осындағы тәрбиешілерінің арқасында өзіме сенімді болып жасымауды үйрендім. Бүгінде орталықта 1,5 жастан асқан сәбилерден бастап мектеп жасындағы балаларға дейін тәрбиеленуде. Мұндағы 25-ке жуық балғын мен 10 педагог маман жұмыс жасайды. Семинар по организации педагогической деятельности. Бүгінгі семинарды қалалық білім бөлімімен бірлесіп өткізіп отырмыз. Шара балаларды дамыту орталықтарының педагогтарымен енді ашылып жатқан жекеменшік балабақша мамандарына арналған. Осылайша әріптестермен өз тәжірибемізбен бөліспекпіз. Біздің мамандар баланың жан-жақты болуы үшін тынбай еңбектенеді. Семинардың қорытынды бөлігінде қонақтар мен Baby Town орталығының педагогтары өзара пікір алмасты. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Петропавлда ұлы жеңістің 71 жылдығына арналған сурет көрмесі бастау алды. Көрмеге облыстық бейнелі өнер мұражайы қорында сақталған соғыс жылдарындағы Қазақстан мен Ресей суретшілерінің еңбектері қойылды. Одан бөлек мұражай қабырғасынан бүгінгі ұрпақтың жеңіс тақырыбын бейнелеген картиналарда орын тепті. Көрме залына ұлы отан соғысы тақырыбын қамтитын 20-дан артық суретпен мүсін жайғастырылған. Оның барлығы облыстық бейнелі өнер мұражайының жеке қорына тиесілі. Көрмеге қойылған ең үлкен картина соғыс жылдарында деп аталады. Оны жерлесіміз Айтынбай Молдабеков салған екен. Автор ұлы отан соғысына қатысып, оралғасын көзімен көрген отты жылдарды қағаз бетіне түсірумен айналысқан. Бұл жерде қазақстандық суретшілерден бөлек Ресей қылқаламшыларының туындылары да бар. Мына бір сахнаға шығар алдында дейтін картина 1944 жылы қағаз бетіне майлы бояумен салынған. Мұнда балерина қыздардың айналдындағы суреті кескінделіпті. Мұражай
сарай қызметкерлерінің айтуынша қайнаған соғыс жүріп жатқанда өнер адамдары жауынгерлердің рухын көтеру мақсатында концерт қойған. Ал мына тұрған Виктор Цветковтың партизан қыз туындысының тарихы мүлде бөлек. Ленинград облысында дүниеге келген жас қыз Лариса Михеенко деген партизан қызың құрметіне арналған. Қорқыныш сезімі болмай, қайсарлық танытып, сол жігерленіп, соғысқа шығып, партизандардың қатарында ересек адамдарға сол тәңгелетін ерлікпенен соғысқан болатын. Бейнелі өнері мұражайының соғыс тақырыбындағы қоры былтыр жаңа туындылармен толыққан. Бүгінгі ұрпақтың жеңісті бейнелеп, ардагерлерді салған ол суреттер де осы залда. Посвященная 9 мая. 1945 жылдың көктем аталған картинаны былтыр 9 мамырда ұлы жеңістің 70 жылдығына арнап салып едім. Бір сурет арқылы қанша жыл күткен жеңіске қол жеткізген сол кездегі жауынгерлердің қуанышын бейнелегім келді. Аталмыш мұражайда балалар бейбітшілікті бейнелейді аталған жас суретшілер көрмесі де ашылды. Қос көрмені петропавлдықтар облыстық бейнелі өнер мұражайынан бір ай бойына тамашалай алады. Ақбөпе Тәңірбергені, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бүгін Петропавлда Жұлдызай республикалық балалар шығармашылығының облыстық фестивалі өтті. Шараның іріктеу кезеңіне мүмкіндігі шектеулі 60-тан астам бала қатысып бағын сынады. Үздік деп танылған 16 үміткер мамырдың 23-ші күні Астана қаласында өнер көрсетіп, өңір намысын қорғайтын болады. Тақырыпты тілшіміз Айкерім Ержанова жалғастырады. Жұлдызай республикалық балалар шығармашылығы фестивалі биыл 11-ші рет өтуде. Оның іріктеу санына қаладан 150 бала қатысқан екен. Олардың арасынан таңдап алынған 60-тан астам үміткер бүгін облыстық кезеңде кездесті. Байқауға қатысушылардың мүмкіндігі шектеулі болса да дарыны бар. Бірі әуелетіп ән салса, бірі би билеп өнерін ортаға салды. Бес жастағы Назар Нұғман байқауда Ақжар ауданының намысын қорғауда. Сахнада өнер көрсеткенді ұнататын ол бүгін Қазақстан туралы ән шырқады. Мен бұл әнді өзім таңдадым. Осы жаттадым ол. Болашақта әнші болуым керек. Бұл байқауда балалар 5 аталым бойынша сайысты. Үздіктер әнмен би, ыммен орындау, бейнелеу және сәндік қолданбалы өнер аталымдары бойынша таңдалды. Жалпы аталмыш шара жарымжан балалардың өмірге құштарлығын оятып қана қоймай, шығармашылық жағынан шыңдалуына серпін бермек. 2004 года проводит. Бұл фестиваль 2004 жылы бастау алды. Содан бері міне жыл сайынғы дәстүрге айналып, жалғасып келеді. Алғашқы шараға 76 баламен шықтық. Бүгінде олардың саны артуда. Биыл республикалық байқауға 300 адам таңдалады. Қазір қалаларды аралап, дарында балаларды іріктеп жүрміз. Бұл іріктеу сыны ғана. Мұнда өз талантымен дараланған солтүстік қазақстандық 16 өнерпаз Астанада республикалық фестивальде өңір намысын қорғап бақ сынайтын болады. Ал онда үздік деп танылғандар 1-ші маусым балаларды қорғау күні өтетін гала-концертте эстрада жұлдыздармен өнер көрсетпек. Айгер Мержанова, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Союз родных сердец. Петропавлда шығармашыл отбасылық ансамбльдердің облыстық дәстүрлі байқауы өтті. Екі жылда бір рет ұйымдастырылатын сынға биыл 16 өнерлі жанұя қатысты. Тілшіміз жалғастырсын. Отбасылық ансамбльдердің облыстық байқауында бірінші болып Тұрсынбаевтар жанұясы өнер көрсетті. Шығармашылық додалардан қалыс қалмайтын Назгүл мен ұлы Жарқын бұл жолы сахнаға елімізге танымал әнші Жаңабай Өтегеновтің аялы әнін алып шығыпты. Мектепте мұғалім болып еңбек ететін Назгүл Тұрсынбаева бүгінгі сайыс ән айтуға қабілеті бар жандардың өнерін одан әрі қарай дамытуға септеседі дейді. Мағжан Жұмабаев ауданның атынан тағы да ұлыммен, Жарқын ұлыммен келіп тұрмыз осы сайысқа. Сайыстың талабы бойынша ән айту, әнді жүрекпен жеткізе білу, онда сахнада өзін өзі ұстау. Осындай сайыстар жыл сайын болып отсын дейміз. Себебі біздің қазақ елінің де көп отбасыларды, өнерлі отбасылар көп. Ал мынау облыс орталығының намысын қорғауға келіп отырған Кокориндер жанұясы. Олар ұлттық нақышта киініп келіпті. Тыңдармандарға Украин халқының әнін шебер орындап берді. Отанасы Любовь Кокорина өнерлілер сайысына қатысуға ұсыны түскенде бірден келісіпті. Мы поем с тех пор. Біз отбасылық жұп болып өнер көрсетіп жүргенімізге 10 жылға жуықтады. Қазір репертуарымызда 50-ден астам украин және орыс халқының әндері бар.
Жалпы шығармашыл отбасылық ансамбльдерінің Союз родных сердец атты облыстық байқауы 2 жылда бір рет өткізіліп тұрады. 12 районов. Шараға өңіріміздің 12 ауданы мен Петропавл қаласының өнерлі де өнегелі отбасылары қатысуда. Сайыс талап бойынша үміткерлер кез келген тілде ән шырқап, қазылар алқасына өнерлерін көрсетулері керек. Сайыс соңында облыстық кезеңнің барлық қатысушыларына бағалы сыйлықтар табысталды. Бақыт Сәдуақасов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтары келсін, амандық пен жүздескенше. Ауа райының демеушісі Аквафор, суға арналған сүзгілер. Жұма сәуірдің 15-ін арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы +8, +10, күндіз +15, +17 градус болады. Күн ашық. Оңтүстіктен соққан желдің екпіні секундына 4 метрге дейін жетеді. Сіз бөтелкеленген су сатып аласыз ба? Бірақ сіз нақты не үшін төлейсіз? Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен 2 есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі. Қарапайым жүйелермен салыстырғанда Аквафор Марион ас үйде 3 есе аз орналады. Суды 3 есе жылдамырақ тазартады. Жылына 9 тоннаға дейін су үнемдейді. Модульдердің қызмет мерзімі 2 есе көп. Ал қызмет көрсетуге жұмсалатын қаражат қарапайым жүйелермен салыстырғанда 2 есеге аз. Сізде әрдайым таза және пайдалы ауыз су болады. Аквафор Марион премиум класты ауыз су сіздің үйіңізде.